Бастақ бұратқарнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғыра, қайырлы күн. Елде кешелі бері коронавирустан 15 ал пневмониядан 2 адам көз жұмды. Ауырханада жатқан 363 науқастың жағдайы ауыр. 61-і өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Ал өткен тәулікте тағы 695 адам вирус жұқтырды. Науқастардың көбі Нұр-Сұлтан қаласында 114 адам. Қарағандыда 96, Қостанайда 82, Павлодарда 79, ал Алматыда 74 адамнан вирус ПТР-тест арқылы расталды. Францияның бірнеше қаласында медицина қызметкерлері ереуіл ұйымдастырды. Шерудің бірі ел астанасы Парижде өткен. Наразы топ еңбек жағдайын жақсартуды талап етіп отыр. Өйткені мемлекеттік ауруханаларды қаржыландыру қысқарған. Ал елде қазір коронавирустың 5-ші толқыны жүріп жатыр. Бар ауырпалық медицина қызметкерлерінің мойнына түскен. Алайда вакцина салдырудан бас тартқан 15 мың ақ халатты жұмысынан шеттетілген. Салдарынан қазір маман тапшы. Соған байланысты ауруханалар әрбір 5-ші науқасты қабылдай алмай жатыр. Өйткені оны қарайтын қызметкер жетіспейді. Сарапшылар елдегі эпидахуал жақын арада жақсара қоймас деп топшалап отыр. Сондықтан дәрігерлердің жұмысы көбеймесе азаятын түрі жоқ дейді ереуілге қатысушылар. Мен жұмыс істейтін ауруханада науқастарды жатқызатын орын жоқ. Кейбіреулері қабылдау бөлімінде қалып қояды. Біздің госпитальдегі жағдай қиын. Анестезиологтар жетіспейді. Оларды интернатурада оқитын азаматтар алмастырып жүр. Медицина қызметкерлерінің 25% жұмыстан шығып кетті. Өйткені әбден шаршаған. Біздің де қазіргідей қиын жағдайда жұмыс істегіміз келмейді. Индонезияда Семеру жанартауының атқылау жалғасып жатыр. Соңғы мәлімет бойынша 13 адам көз жұмып, 100-ге жуығы жарақат алған. Билік жақын маңайдағы тұрғындарды қауіпсіз жерге көшіріп жатыр. Алайда жанартау түтіннен көру мүмкіндігі нашарлап, эвакуациялау жұмыстары қиындап тұр. Айта кеткен жөн, Индонезияда 130-ға жуық белсенді жанартау бар. Солардың бірі осы Семеру. Биіктігі 3,5 метрден асатын жанартау биыл қаңтардан кейін алғаш рет кеше атқылай бастаған. Yang luka-luka parah. Ондаған адам жарақат алып ауруханаға түсті. Арасында жағдай ауыр науқастар бар. Жанартауға жақын орналасқан ауылдың тұрғындарын эвакуациялап жатырмыз. Барлығы дер кезінде қауіпсіз жерге көшірілу тиіс. Еліміздің 8 облысында дауылды ескерту жарияланды. Қазгидромет мамандары Ақтөбе, Қарағанды, Ақмола және Қызылорда аймағында қою тұман түсіп көктайғақ болады деп болжайды. Қостанайда жаяу бұрқасын соғады. Ал солтүстік Қазақстан мен Түркістан облысының таулы аймақтарында желдің жылдамдығы секундына 20 метрге дейін күшейеді. Қазір Нұр-Сұлтан қаласы қалың тұман топшылап тұр. Қарағандыда Талды тарихи археологиялық паркі туристік бағытының тұсаукесері өтті. Бұл облыс орталығынан шамамен 120 шақырым қашықтықта жатқан тас пен қола дәуіріне тән ежелгі және орта ғасырлық тарихты бейнелейтін ескерткіштер шоғыры. Ғалымдар бұл жерде 3 жылдан артық уақыт зерттеу жұмыстарын жүргізіп, нәтижесінде 20-ға жуық нысан қалыпқа келтірілген. Әлі зерттеуге тұрарлық 200-ге жуық нысан бар көрінеді. Қалыпқа келтірілгендердің ішінде ең айшықтысы кәдімгі Мысыр пирамидаларына ұқсайтын нысан. Қазір мұнда туристік маршрут дайындалып, ашық аспан астындағы музей құрылды. Ол облыстық тарихи-өлкетану мұражайының филиалы ретінде жұмыс істейді. Белгілі қаражаттар дайындалып, жағы не статтық несі кестесі дайындалып, сосын келесі жылға жағы павильондар, юрталар алуға қаражаттар дайындалып, бұл әрі қарай дамиды. Тек ғылыми жағынан ғана емес, жағы студенттерді, туристерді, басқаларды қабылдауға сондай мүмкіндік береді. Біз екі үйді қола дәуірін екі үйін қалпына келтіріп қойдық ол жағын. Сосын қорымдарды қалпына келтірдік. Сосын жаңағы Сенкібайдың мавзолейін қалпына келтірдік төбесі құлайын деп тұрған. Ол сияқты сосын жаңағы Талды пирамиданың өзі бар. Пирамида жанында екі үш қорған бар. Осы 20 шақты объекті толықтай қалпына келтірдік. Маңғыстау облысы Мұнайлы ауданының тұрғыны экзотикалық құс өсірумен айналысады. Шаруашылық иесі сирек кездесетін түйе құс, мысыр тауығы, таус, күрке тауық, қырғауыл, бөдене бағады. Биыл кәсібін кеңейтіп құс санын арттырған. Айгерім Ашықбаева тарқатады. Бекен Қаржаубаевтың шаруа қожалығы нағыз құс патшалығы іспетті. Мұнда 40 шақты құс түрінен 7000 қанатты бар. Африкалық және австралиялық түйеқұстарды Ресейден әкелген. 30 жастағы кәсіпкер әкесінің ісін жалғастырып жүр. Етті құстар бар. Ол деген тауық, үйрек, индюк, фазан, бөдененің етін өндіреміз.
және жұмыртқаларды да өндіреміз, бөдененің, тауықтың, андасында страусы жұмыртқасында сырамыз. Демалыс күндері Ақтау қала тұрғындарына экскурсия жүргіземіз. Бұл жерге келіп, әр түрлі құстарды қызықтап, тамақтайлады. Және де осы жерден өзіміздің құстарымыздан түрлі тағамдар дәм тұталады. Фазан етінен сорпа деген сияқты, сірнелер, қаздың етінен, палау, индюк етінен деген сияқты. Фермер экзотикалық құстардың еті мен жұмыртқасы пайдалы екенін айтады. Мысалы, түйе құстікі диеталық әсер ретінде спортшылар мен сырқат жандарға нәрлі болса, бөдененің жұмыртқасы мың ауруға шипа. Сондықтан инкубатор алып, балапан шығаруды қолға алған. Мұнайлы және Ақтаудағы дүкендер мен сауда орталықтарына апарады. Осылайша шаруашылық өңірдегі сұранысты қамтамасыз етуге үлес қосып отыр. Себебі Маңғыстауға құс өнімдерінің 70% өзге аймақтардан келеді. Маңғыстау облысында 731 мың халықты жұмыртқамен қамтамасыз ету үшін 194 миллион жұмыртқа қажет екен. Экзотикалық құстар әлемі бұл жеке кәсіпкер, Маңғыстауда баламасы жалғыз түйе шаруашылық. Еттік бағытта емес, жұмыртқасын алып жергіліктердегі дүкендердің сөрелеріне қойып жатыр. Енді бұдан басқа құс өсіріп жатқан Маңғыстау облысында ондай үлкен мекемелер жоқ. Сәуір айында Түпқараңғы ауданынан Мұсанша Пақатов ауыл елді мекенінің жанынан құс зауыты іске қосылды. Жылына 5000 тонна етті сату жоспарда бар. Маңғыстауда баламасы жоқ шаруашылықты дөңгелетіп отырған шаруа 18 адамды тұрақты жұмыспен қамтыған. Шаруашылығында ерекше құстардан бөлек үйғанаттылар мен қоян бағады. Сондай-ақ этноауыл жобасында қолға алған. Алдағы уақытта киіз үй санын арттырмақ. Егер Машықбаева, Салмат Бекбаев, Хабар 24, Маңғыстау облысы. Қарағандылық балалар үйінің тәрбиеленушілері ерте бастан мамандық таңдап кәсіптің қыр-сырын меңгермек. Ол үшін білімдерін жетілдіріп тәжірибеден өтеді. Екі бірдей балалар үйінің 190-ға жуық тәрбиеленушісі кәсіптік бағдар жобасы бойынша оқытылады. Демеушілер балалар білім алатын сыныптарды жаңа техникалармен жабдықтап берген. Бұл даму мүмкіндігі шектеулі балалар үйінде 133 жеткіншек бар. Олардың әр қайсының алдағы арман мұраты саналуан. Мысалы, Дмитрий Вилутис болашақта аспаз болуды армандайды. Енді біліктілігін тәжірибе жүзінде жетілдіруге мүмкіндік пайда болғанына қуанышты. Мне очень нравится поварское искусство. Аспаздық өнер маған қатты ұнайды. Қазіргі заманда бұл өте табысы мол мамандық дер едім. Әсіресе тәтті тағамдар мен торт өнімдерін пісіргім келеді. Қазір үйреніп алсам, болашақта пайдасы тиеріне сенімдімін. Әлеуметтік тұрмыстық бағдарлау кабинеті даму мүмкіндігі шектеулі балаларға өз бетімен өмір сүруге, өз-өзіне қызмет етуге, жан жақты дамуына арналған кабинет. Ақша табуына, қазіргі таңда ең өзекті мәселелердің бірі ғой осылар. Кез келген адамның қолынан келеді, оны үйреніп алса, келешекте қосымша ақша табуларына болады. Ал Таңшолпан балалар үйінде 63 жеткіншек бар. Бүгін демеушілер есебінен мұндағы бір қатар арнайы сынып жаңа құрылғылармен толықты. Мысалы, тігін шеберханасына жаңа машиналармен қатар өттік және өзге де тұрмыстық техникалар қойылса, ұлдарға арналған шеберхананы жабдықтауға демеушілер 4,5 миллион теңгеге жуық қаржы жұмсаған. Бүгінгі таңда облыс бойынша 5 балалар үйі бар мемлекеттік. Енді ең бірінші маңызды мәселе ол осы балаларды еңбекке баулау, профориентация деп айтамыз ғой. Бүгінгі жоба аяла қор ашып отырған ол бірінші жоба, айтты ғой жаңа, бұл проект болған, сол проектқа бір төрт нелерін берген өздерінің бағдарламаларын, сол бір бағдарламаны ұтып алған. Қос бірдей балалар үйінде тәлім алатыны 190 бала кәсіби бағдар аясында білімдерін жаңа деңгейге көтереріне қуанышты. Ал қайырымдылық қор алдағы уақытта осындай жобаны елдің өзге де өңірлерінде жалғастырмақ ниетті. Дәуренбек Бақдәулетұлы, Сайлау Егіліков, Қарағанды, Хабар 24. Маңғыстау облысында ауыл тұрғыны бос тұрған ғимаратты спорт клубына айналдырды. Қазіргі уақытта бокс, каратэ, дзюдо және еркін күрес үйірмесіне 100-ге жуық бала тегін қатысады. Бір айта кетерлігі, Мұнайлы ауданына қарасты Қызылтөбе 2 тұрғын үй алабында спорт зал мүлдем жоқ. Сол себепті жергілікті азамат нысанды жалға алып, бапкерлерді жұмысқа алған. Қызылтөбе 2 тұрғын үй алабындағы алғашқы спорт нысаны биыл қыркүйекте ашылды. Мұндағы залдың аумағы 60 шаршы метрден аспайды. Соған қарамастан келетін бала көп. Бұл жерде 3 бапкер жұмыс істейді. Барлығы да жергілікті тұрғындар.
Расал жүргенімізге 2 ай болды. Берсе Алла қаласа, чемпиондар дайындаймыз деген мақсаттамыз. Ата-аналар тарапынан сұраныс үлкен, оқушылар осы спорт түрін таңдауда. Кәсіпкер бұған дейін Басқұдық елді мекенінде спорт зал ашқанын айтады. Көп ұзамай көрші ауылда нысанды жалға алып, жас буынның салауатты өмір салтын ұстануына жағдай жасайды. Қазір мұнда 4-18 жас аралығындағы балалар 5 түрлі спорт үйірмесінде тегін жаттығады. Бұл балаларды біз спортпен қамтудағы мақсатымыз, бұдан аренаға шығарып спортты дамыту, осы спорт саласында өз үлесімізді, өз жетістігімізді қосқымыз келеді. Бұлай айтқанда, Қазақстанның спорт саласындағы жетістігін көбейту. Ауыл азаматының сөзінше, балалар тегін қатысатын жеке спорт клубтарына мемлекет тарапынан қаржылай көмек көрсетіледі. Соның есебінен шағында болса ғимарат жалдап, жаттықтырушыларға жалақы төлеп отыр. Ендігі мұраты мұнайлы ауданының өзге де елді мекендерінде спорт үйірмелерін ашу. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Қайратты жастар. Өскеменде осындай ұранмен спорттық мәдени шара өтті. Тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай ұйымдастырылған байқауға өңірдегі өндірісте жұмыс істейтін жас мамандар қатысты. Бірнеше кезеңден тұратын сайыста 7 команда өзара мықтыны анықтады. Шығыстағы жастардың қажыр қайратын көрсететін спорттық мәдени шараны өткізу дәстүрге айналған. Осымен 9-шы рет өтті. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығын ұлықтауға арналған шараға өңірдегі ең ірі кәсіпорындардан 7 команда жасақталыпты. Үздік кәсіби бағдар, шығармашылық бағыт, спорттық топ және мекемедегі үкіметтік емес ұйым. Олар осындай 4 аталым бойынша өзара жарысты. Әр жас маман әр салада еңбек етеді. Күнделікті бір күйбен тіршіліктен көргенде осындай шараларға келіп қатысқанымыз біз үшін үлкен бір серпіліс. Әр өндіріс орны әр түрлі ұранмен қатысты. Ең негізгі басымдық өз мамандығының ерекшелігін көрсете отырып, оның тәуелсіздікке қосқан үлесін ұлықтау. Жылдан жылға командалардың саны да сапасы да артып келеді. Аудандық деңгейдегі командаларда бүгін бақ сынасып жатыр. Спорттың бірнеше түрінен өткен сайысқа олимпиада чемпионы Ольга Рыпакова жастарды қолдау үшін арнайы келіпті. Белгілі спортшы осындай шаралар жастардың рухын көтеретінін айтады. Осындай шаралардың арқасында біз жастарды спортқа қызықтырамыз. Сондықтан бұл өте маңызды. Қызықты сайыстар арқылы ғана жастардың кәсіби деңгейін анықтаймыз. Тек спортта ғана емес, барлық салада солай. Бірнеше кезеңнен тұратын спорттық сайыстың қорытындысы бойынша әрбір команда түрлі аталым бойынша марапатталды. Шығыста тұңғыш президент мерекесімен тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай 90 айында жалпы 227 іс-шара ұйымдастырылып, 94 нысан ашылмақ. Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, Хабар 24, Өскемен. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпаратқа қосулы болсын.